Алматы облысында жыл басынан бері сыбайлас жемқорлықпен 51 лауазымды тұлға қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Олардың 9-ы бірінші басшылар. Бұл мәліметтер сыбайлас жемқорлықсыз қоғам жарқын болашақ кепілі атты басқосуда айтылды. Жиынға өңірдегі жоғарғы және арнаулы орындардың студенттері мен оқытушылары, Жетісу адалдық алаңы жобалық кеңсесі мен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі Алматы облысы бойынша департаментінің басшылары қатысты. Шара барысында ізгілік елшісі жобасы таныстырылып, агенттіктің жаңа мақсат міндеттері түсіндірілді. Сондай-ақ Жетісу адалдық алаңы кеңсесінің жобалары да назарға ұсынылды. Бұл жобалық кеңсе жемқорлықпен күресте тың әдістерді қолға ала бастаған. Кандидатты тек қана хат болу керек деген біз жоба өткіздік. Бұл жерде қазір былай қарасақ, ешкім хат жазбайды. Конверт тек қана соңғы уақытта пара беруге айналып кеткен құрал. Сондықтан біз конвертке мынау балалардың көркем өнер суреттерін, мынау жемқорлыққа қарсы өздерінің шығармашылық суреттерін салғыздық та мекеме басшыларына арнайы жолдадық.